пойти дейді, оны қайдан аламыз? Ол бәлен мың тұрады. Бір столбың 60 мың дейді. 60 мың. Қызылжар ауданы Бескөл ауылында 85 баспанада жарық жоқ. Күн батқаннан кейін ауылдың шеті көрінбейді. Жарықсыз күн кешіп отырғандардың бірі Жұлдыз Саукимованың айтуынша мұндай жағдай 3 жыл бойы жалғасып келеді. Нағыз тас ғасырында отырған сияқты болып отырмыз. 21 ғасыр деп ешкім айта алмайды біздің үйде, әсіресе светтің болмағанынан. Осы үйді салғанда бізге осы әкімшілік бізге ескертпеді, свет болмайды, су болмайды деген ондай жағдайларды бізге айтқан жоқ. Өздерің трансформатор алыңдар дейді. Өздерің сатып алыңдар дейді. Оның трансформаторын 1,5 миллионға дейін соғып тұр. Және де оған қоса столбыларын алу керек. Және сақтүйектермен сонымен 1 миллионға шығайын деп тұр. Үйде жарықтың болмауы баланың денсаулығына әсер еткен дейді ана. 3-ші сынып оқушысы Диа сабақта майшам жағып оқиды. Көзі нашар көре бастағандықтан көзілдірік тағуға мәжбүр. Есеп шығарамыз, кітап оқу дегенің өте қиын, өйткені жарық жетпейді. Көз ауыртады. Кітап оқу әсіресе қиын бізге. Кешкілікте түстен кейін оқиды. Мектептен келгенше сол қараңғыланып кетеді. Тамағын ішіп, сол сабағын оққанша уже кеш болып қалады, күн батып қалады. Жергілікті тұрғындар теледидар мен интернеттің не екенін мүлдем ұмытқан. Үйдегі техникалар шаң басып жабық тұр. Билік өкілдері барлық үйлерде жарықпен қамтамасыз ету үшін қуаттың жетпей жатқанын мойындап отыр. Қызылжар ауданы бойынша бізде қуаттың жетпеушілік себебі тұрғын үй құрылысы өте үлкен қарқынмен жүріп отыр. Өзіміздің Бескөл ауылында, районның орталығы Бескөл ауылында біздің Санта-Барбара, МЖК деген райондар бар, жаңа райондар. Солар өте үлкен қарқынмен салынып, қазіргі соңғы жылдары 2,5 мың адамға өсіп отыр тұрғынның саны. Жергілікті биліктің айтуынша бір ғана Бескөл ауылын жарықпен қамтамасыз ету үшін 5 трансформатор керек. Оны орнатып іске қосу үшін 300 миллион теңге қажет. Ал бұған бюджетте қаражат қарастырылмаған. Бескөл ауылы облыс орталығына небәрі 13 шақырым жерде орналасқан. Нұргүл Әлина, Азамат Жанғатов, Азат Ньюс.